сәлеметсіз бе, сөйлесу оқушылар. Мен Жоңғар Алатауы МҰТП Парктер деп отырмын. Мамандығым экологиялық маманы. Бекбосынова Назила болды. Өздеріңіз білетіндей, бізде Парктер табиғатты қорғау акция басталды. Соған орай бізде су-тіршілік көзі деген жаңағы ашық сабағы бар еді. Соған судың қандай қасиеті бар, судың қандай жаңағы адамға денсаулыққа пайдасы бар екенін туралы қысқаша айтып берсем деген.